Төлен Әбдік, оң қол. Дәрігердің әңгімесі. Біздің психиатриялық аурухана қаланың батыс жағында, ернеуіне тас қалаған шағын өзеннің жиегінде болатын. Аурухана ескі еді. Сылықтары түсіп қалған алабажақ кірпіш дуалдың төбесіне әбеден тат басып жүруге айналған қаңылтыр шатыры бар. Маңайда машина жүретін көше болмағандықтан төңірек ертелі-кеш құлаққа ұрғандай тып-тыныш болып тұрады. Көктем кезінде өзеннің сарқыраған дыбысын терезені ашып тастап түнімен естіп шығасың. Тау жақтан жел соққанда арғы беттегі бақшадан жемістердің қышқылты мисі мұрынға келеді. Жас шыға бала-шағалармен күнге қыздырынуға келген қала халқы жағаға сыймай кететін. Жалпы аурухана үйінің ескілігі болмаса, тұрған жері психика дертіне шалдыққандар үшін таптырмайтын орын. Себебі күндері аулада тұрған туысқандарымен бірге қыдырып жүрген ауруларға ашық терезеден жалықпастан қарап отырар еді. Олардың науқастан азап шеккен жадау жүздері, былайғы жұртқа қорқынышты болып көрінетін оғаш қылықтары, сөйлеген сөздері жаныма соншалық ыстық. Мен оларды жанымдай жақсы көремін. Иә, жақсы көремін. Олардың ешкімге ешқандай зияны жоқ. Егер дүниедегі бар зиянкесті тексерер болсақ, солардың бәрі жындылар емес, сау адамдар жасаған ғой. Біз тән ауыратындарға аяушылық білдіріп, оларды жақсы көре түсеміз. Ал жанның дертіне шалдыққандарды көргенде, көкейімізде әйтеуір өзіміздің аман екеніне шүкіршілік білдіретін қаскөй қуаныш тұрады. Ғаріпті аясаңыз, ақыл естен айырылғандардың аяңыз, соларды сүйіңіз. Мен сізді бір сенбіде алып барып аурухана ішін аралатайын. Асықпай әрқайсымен жеке-жеке әңгімелесіп көріңізші. Сөзсіз жақсы көріп кетесіз. Мен тіпті бағылау палатасындағы ең қауіпті аурулармен бірге ұйықтауға әзірмін. Қорқынышты дейсіз бе? Қорқыныш деген не тайыры? Жақсы көру жетіспейді. Жақсы көру арқылы бәрін жеңуге болады. Мен сонда істеген біраз жылдың ішінде неше түрлі жайттарды басымнан кештім. Дерт көп, денсаулық біреу депті ғой бір халық. Не көп, аурудың түрі көп. Бірақ солардың ішінде бір оқиға ғана есімде айрықша қалды. Март айының аяқ кезінде бізге жасы 17-лер шамасындағы бір қыз түсті. Қабылдау үстінде ата-анасы қыздың өзін-өзі бірінші рет қылғындырып өлтірмек болғанын айтты. Маңайындағылардың араласуымен аман қалған екен. Ал қыздың өзі мүлде басқаша баяндады. Ол, маған қастандық жасаған мынау, бұл менікі емес, мүлде бөтен қол, мені өлтіргісі келіп жүр, деп өзінің оң қолын көрсетеді. Бізде мұны ішкі тұлғаның екі жарылуы деп атайды. Психопатологияның бір түрі, яғни бір дененің ішінде екі түрлі жан иесінің кезектесіп, не қатар өмір сүруі. Мұның бәрі мидың шешілмей жатқан жұмбақтары ғой. Шешесі қыздың киімдерін ұстап тұрып ұзақ жылады. Қызды шомылдырып, аурухана халатын кигізіп, бірден бақылау палатасына жіберді. Аты Алма екен. Қыз өте сұлу еді. Шашы иығына түскен, бұйралау кекілі бар. Қатты азап шеккеннен екі қабағының арасынан жалғыз сызық тік әжім түскен. Бірақ бой басы таза, өзі-өзіне күте алатын секілді. Біздің бөлімшеге келгеннен кейін мен Алманы жеке бақылауға алдым. Тұйық, ешкімге қосылмайды. Үнемі қорқыныш үстінде жүретіні көрініп тұр. Бір ғажабы қыздың жүріс-тұрысынан сөзіне сырқат белгісі байқалмайды. Бірақ ұстамасы өте қатерлі екен. Ол шынында да өз бетінше ақылға сыймайтын әрекеттер жасайды. Оның ең алғаш кезекшілікте отырған түнін көрдім. Сағат түнгі шамасында ашық тұрған Алманың палатасынан шыңғырған дыбыс шықты. Әлде қалай шылдырлаған телефонның трубкасын көтеруге үлгермей тұра жүгірдім. Мен палатаға кіргенде Алма кереуетте жатыр екен. Оң қолы кеңірдегін тас қылып қысып алған. Сол қолмен жанталасып айырмақ болды. Сестра екеуміз оң қолға қатар жармастық. Қолын қайырып кереуеттің астына апарғанда түрі көк көмек болып кеткен Алма көзін ашты. Тұла бойы қалшылдап көпке дейін өз-өзіне келе алмады. Мен қолынан бетінен сипап үрейін басуға тырыстым. Ештеңе етпейді Алма, қазір бәрі де басылады дедім. Көзіне түскен шашын кейін қайырып қойып. Ондай әрекеттер жүйкенің шаршауына байланысты бола беретін құбылыс. Сені қорықпа, неге сонша дірілдейсің? Ештеңе де болмайды. Кәне, сабыр ет. Мен сенің жанында ұзақ отырамын. Көзімнің қырымен оң қолға қарадым. Тағы бір әрекетке дайындалып жатқанда кереует астында біз қайырып қойған жерде қимылсыз жатыр. Сабыр ет, білдің бе? Ертең жазылып шыққаннан кейін бізді туған күніңе шақырасың. Туған күнің қашан? Сентябрь. Сентябрь айы жеміс піскен ағашы. Біз сенің туған күніңде мас болғанша лимонад ішеміз. Алманың төрінен көгерген түс кете бастады. Тұра тұр, терлеп кеттің.
сүртейін, мінеки, осылай. Әлде мен саған ертегі айтып берейін ба? Алма болмаша жымиды. Қалайсың? Алма басын изеді. Содан кейін үрейленіп өзінің оң қолына қарады. Қорықпа дедім. Тағы да бір қалды баяу дауыспен. Бұл сенің өз қолың. Жоқ деп аж ете қалды Алма. Жоқ, менікі емес. Жоқ. Алма тағы да терлеп кетті. Мен Алманың кербетін астағы қолды ұстадым. Қол дір ете қалды. Менеки ештеңе де жоқ. Қорқатын түк те жоқ. Оған бұлай, мен саған күнде жатар әңгімеде әңгіме айтып бере тұрамын. Жарай ма? Жарайды, деді аздап тынышталған Алма. Қарашы, қандай әдемі қызсың. Ертең жазылып шыққаннан соң біз сені киноға апарамыз. Алма ептеп көңілдене бастады. Мен оның жанында таң бозарғанша отырдым. Сол түннен бастап Алманың науқасы туралы жеке күнделік жүргіздім. Тіпті өзіме жеке ғылыми объектінің табылғанына қуанғанымды да жасыра алмадым. Оң қол Алмаға тек қалың ұйқы құшағында енгенде шабуыл жасайды екен. Яғни өзіне қанша түсініксіз болғанмен, өзін-өзі өлтіру ниетті қыздың миында бар деген сөз. Бірақ ол ниет кімнің ниеті, қайдан келген? Алманың бүкіл өткен өмірін, мінез-құлқын, адамдармен қарым-қатынасын зерттей келіп, оны өз басынан туған ниет деп табуға себеп таба алмадым. Бұл қалайда қанмен тұқым қуалап келген ниет. Науқастың шешесі, әкесінің әкесі бір кезде өзін өлтірмек болған. Енді олар әлде бір құпия залымдықпен Алманың санасында тұрып, өздері өлтіргілері келеді. Бірақ олардың өздері жоқ. Санасының иесі қыз өлуге тиісті. Әлгі ниет қыздың организмі толық тыныштыққа енген кезде таңғажайып қатерлі рефлекс арқылы оянып, оң қолға сигнал береді. Ұстама 3-4 рет күнде бір, кейде таң сайын болып тұрады. Алма үреймен шалай құда мүлдем шүдеп кетті. Біз енді оң қолды кереуетке байлап тастайтын болдық. Ал алғашқы кезде жақсы нәтиже берді. Алма бір аптадай тамаша ұйықтап жүрді. Бірақ оң қол басқа бір қулық ойлап тапты. Алманың көзі ілінісімен байлаудан жұлқынып, дамылсыз сырғып оята бастайды. Ұйқысыздықтан азап шеккен Алма галлюцинацияға ұшырады. Енді оң қолды байлаудан босатып, тек түнгі сағат 3 пен 5-тің арасында бұрынғыша күзетіп отыратын болдық. Шынымызды айтсақ, күзеткеннен басқа ештеңе бітірмедік. Ешқандай да дәріден де, электротерапиядан да, қайта электротерапия жағдайды қиындатып жіберді. Әсер болмады. Сенбі күні сағат 9-дан бастап Алманы шешесі мен ағасы келді. Құлыным дейді анандайдан шешесі. Қалайсың құлыным? Алма үнсіз басын изеді. Шешесі үйден әкелген тағамдары мен жемістердің сөмкесін шығара бастайды. Керегі жоқ дейді Алма басын шайқап. Тамақтың керегі жоқ. Содан кейін ораулы жемісті алып отырғыштың үстіне қояды. Шешесі мен ағасы Алманың түріне қарап біраз отырды. Құлыным дейді шешесі орамалымен көзін сүртіп. Сосын өткен түн үйге қонақтар келгенін, олардың Алма жататын палатаның нөмерін сұрап алғанын, алдағы сенбіде келіп қалулары мүмкін екенін әңгіме қылады. Алма үндемейді. Шешесі Алманың бір құрбысының телевизордан тақпақ оқығанын айтады. Алма қабағын шытады. Шешесі қызының түріне үнсіз барлай қарап, қабақ шытуының дерттен болып отырған құбылыс деп өзінше ұғып жым болды. Олар үйлеріне болып жатқан әрбір қызық оқиғаның Алмаға шаншудай қадалатынын түсінбейтін. Жандарына мен келемін. Шешесі бүкіл бәледен құтқаратын құдірет менің қолымда тұрғандай маған сұраулы жалынышты көзбен қарай береді. Мен Алманың шашынан сипаймын. Алма ертең-ақ жазылып шығады деймін сенімді көтеріңкі дауыспен. Сіздер бекерге қайғыра бермеңіздер. Бізде дерт асқынып кеткен аурулар да жатыр. Оның жанында Алманыкі ойыншық қой. Қызы мүлдем жазылып шыққанда шешесі есі шығып қуанып, қайта орамалын алып көзін сүртеді. Айтқаның келсін айналайын дейді дауысы қалтырап. Бағың аужылсын, бақтың жансың айналайын. Содан кейін бір айтқан сөзін әлденінше қайталап, Алманың сүт кенжесі екенін, көзінің қара шағында аялап тәрбиелегенін, үйде түзде де тіріп енеге қақтырып көрмегенін, ал енді мына дерт ешқайсының тұқымында да болып көрмеген сұмдық екенін айтып мұңын шағады. Олар Алманың көңілін қайтып аулау керегін біле алмай, бір-біріне жалтақтап қараумен түске дейін уақыт өткізді. Ақылей-үқілей көздерінің жастарын сығып үйлеріне қайтады. Алма ештемеге селт етпеген күйі мелшиіп қала берді. Дүниедегі ең қиын зат жалғыздық қой. Төңіреңде іштегі қайғың мен қуанышыңды өзіңмен бөлісе алатын жан серік адамдар барда тірліктің де, өлімнің де бір мағынасы болуы хақ. Одан рас өлімнің салмағы жеңілдеп кетпейді. Өлім қашанда қорқынышты. Бірақ сен өліммен қашып, тіршіліктен тығуының өзі сол тіршіліктің мағынасы барын дәлелдейді.
Ал жер бетінде бүкіл тіршілік атаулы жойылып, әлемде жалғыз қалған бір сәтіңді елестетіп көрші. Мұндайда өлім қорқынышты емес, керісінше тірлігің қорқынышты болмақ. Алма бойындағы рухани жалғыздық та осыған ұқсас бірдеңе еді. Мен алманың жалғыздықтан құлаған көңіліне қалайда олай жалғыз қарасын болып енгім келедім. Ойға алған мақсатыма берілгенім сонша, күн сайын түнгі кезекшілікті бір өзім атқарып жүрдім. Мен қателі ұстаманың қай мезгілде болатынын жақсы білетін. Сондықтан дәл осы уақытта алманың қасында болып, оң қолын бақылап, кейде тіпті қас қылып ұстап отыратынмын. Бірде ұйықтап жатқан алманың жанында кітап оқып отырғанмын. Кенет төңіректе әлдебір қимылдың болғанын сезімде басымды көтеріп алдым. Сол кезде мен оң қолдың кеуде бойымен алқымға қарай жылан секілді ақырын жылжып бара жатқанын көрдім. Бұл шынында да өте қорқынышты көрініс еді. Алманы ояту алмауға тырысып, барынша еппен қолды қыса ұстап, керуетке бастым. Қол бір-екі жұлқынды да қайтып қарсыласпады. Алма оянып кетті. Маған әлдекімді ажырата алмай тұрғандай түйіле қарап бара жатты. Сосын жұп-жұмсақ алақанымен менің қолымды сипап жатып, қайтадан көзін жұмды. Бірақ көп ұзамай шошып оянды. Үрейлене шыңғырған алманы әрең дегенде тоқтаттым. Не болды, не шошындың? Түс көрдім, деді ол дірілдеген үнмен. Қандай түс? Қылғындырды, деді даусы одан сайын дірілдеп. Мен тіксініп қалдым. Егер оң қол түсінде қылғындыра бастаса, оған менің еш қайраным жоқ еді. Тек алманың қорқынышын басу үшін. Ол әншейін көп ойланған болатын түстер ғой дей бердім. Мен тірі болсам, сен аман сақтап қаламын, түсінемісің? Мен сені күзетіп түні-күні отыра беруге дайынмын. Тек сен бүйтіп қорықпа, маған сен. Алма менің мойнымнан құшақтап жылап қоя берді. Кішкентай балаша көз жасының малшынға бет аузымен бетіме үйкеді. Аузыма көз жасының кермек дәмі келді. Жалпы мен өзімде сол кезде болмашы шалық дертіне шалдыққан болуым қажет емес. Алмаға деген өзімнің құпия көңілімді тап қазірде толық дәлелдеп бере алмаймын. Бар білетінім алма рухани жалғыз болатын. Ал оның тұңғыш түсінген менмін. Ол жалғыздықтан қашып маған тығылды. Бірақ оған кім де болса да бәрі біледі. Әйтеуір біреуге тығылу қажет болды. Мен алманың оң қолын алақаныма салып, сәби еріндері түріліп, ұйықтап жатқан түріне қалғып-шұлғып қарап отыруға әбден дағдыланып алдым. Мен күн сайын өз еркіммен түнгі кезекшілікте қалып, диванға жатып, көз шырымды алып жүргенімде жұрт өзінше ұқты. Ақыры жолдастарымның арасында мен туралы ешкімге айтпай кандидаттық диссертация жазып жүр деп лақап тарап кетті. Тегінде өзі емдеп жүрген жындылардың біреумен құпиялас, сырлас екен деген ойға ешқайсының батылы жетпеген болу керек. Мен бір рет түнгі кезекшілікке бара алмай қалдым. Келесі күні алма сол қолымен білегін сипап отырып, сіз болмасаңыз мен әлде қашан өліп қалар едім, деді сыбырлап. Сіз неге келмедіңіз? Түнде қатты приступ болды. Кешір, келе алмадым. Сіз ылғи кешкілік менің жанымда боласыз. Қашан қыдырасыз? Алма халатын түймесін шұқылай бастады. Қызыңыз бар шығар, сізге қыдыру керек қой. Оның бұл сөзі маған мүлде ұнамады. Менің қызым жоқ, сондықтан кешке ешқайда қыдырмаймын, дедім бетіне тура қарап. Алманың жүзінен бұрынғы айықпас азап белгісі жоғалып, әлде қалай өзімше шаттық, еркіндік адамды имендіретін тергеуші көзқарас пайда болды. Мен дәл осы көзқарасты кімнен екені белгісіз, бірақ дәл осы көзқарасты көптеп күтіп жүргенімді сездім. Кеше бір ұлы ақынның кітабын оқыдым, деді алма бас жағында тумбочкаға қарап. Содан кейін жасөспірімдерге тән аңқаулық тебірене. Оның ішінде дауыл деген өлең бар екен. Кәдімгідей қатуланып. Кеменің діңгегі қирап, рөлі сынған, желкені жыртылған, көкжиекке батып бара жатқан күнмен бірге кеме де теңізге батып барады. Жұрттың бәрі жанталасып өлім дұғасын оқыды. Әркім өзің жақын көретін адамдарын құшақтасып жатыр. Тек бір адам ғана өлімнен қорқуды, қашуды да ойламайды. Ол деп, шіркін, осындай өлер сәтте құшақтасып қоштасатын адамның болғаны қандай бақыт, дейді ішінен күбірлеп. Алма өзімен өзі менің бетіме қалап таңғалғанын қарады. Қараңызшы, өлім аузында тұрған ең бақытсыз жандар да енді біреу үшін соншалықты бақытты болып көрінеді. Өйткені олардың өлер сәтінде қоштасатынына жақындары бар. Сіз мені түсініп тұрсыз ба? Мен үндемедім. Алманың осыншалық сап-сау адамша сөйлеген сөздері менің зәремді ұшырды. Көмектесіңізші, деді ол кенет жалынышты үнмен. Сыртқа шығып көшемен жүргім келеді, қыдырғым келеді. Мен не дерімді білмедім. Өйткені ол мен дәрігерлік көмек сұрап тұрған жоқ еді. Рас, психиатриялық ауруханада жатқан адамдарда мұндай тілектер көп болады. Бірақ оларға айтатын жауабын алмаға айта алмас едім. Бәрібір қайтып келем ғой, деді алма тағы да білегін сипап. Жарайды, ойланайын, деді қалдым.
Осы сөзін-ақ өзімнің тұзаққа ілуге таяп қалғанымды білдім. Алманың үмітпен, жалынышпен қараған көздеріне көзім түскенде, тұзақ мойныма біржолата іліккен еді. Осы сәтте мен таңғажайып бір тәуекел сезім биледі. Аяғыңа нешінші размер киесің? Дедім мен өз сөзіме өзім онша мән берген болып. 36, көйлектен 46, деді Алма таңырқай түсіп. Мен сол күні жұмысты да, түнгі кезекшілікте де таң қалың ойда құшағында жүріп өткіздім. Шынында да бұл менің ойымда дені сау адамның ойы деп айту қиын еді. Алайда көз алдымда өз қиялымнан туған суреттерге құныққаным сонша, бұл пиғылымның дұрыс-бұрысы талдауға тіпті уақытым жоқ. Алманы түнде қалаға алып шығып қыдыртатынымды, оның қалай мәз болып қуанатынын көз алдыма елестеткенде, сол қуаныш өз бойыма тарағандай, жүрегім өркіріп басылмай қойды. Мен тірі жанға тіс жаруға болмайтын, өз құпияма өзім елтіп есім кетті. Ұйқыдан түс кезінде оянып, апыл-ғұпыл шайымды ішіп, магазин аралауға шықтым. Бірінші барған аяқ киім магазин сатушы әйелдің ақылымен 36 размерлі үстінде доғасы бар ақ туфли алдым. Одан көйлек сататын магазиндерді жағалап ұзақ жүрдім. Көйлектерді қараған кезде жақсысын табуға тырысып, жанымды салатыным сонша, орша-борша болып теріліп кеттім. Жақсы мен жаманды айыру тап мен ойлағандай оңай нәрсе болмай шықты. Ұстаған көйлектерімді ойша қалаған адамыма кигізіп, көз алдымда елестетуге суреткерлік қабілетім жетпеді. Ақыры шеткері магазиндердің бірінде әйелдер көйлегінің тұрған қалың кезектің үстінен түстім. Бұл бір сырмаса желкесіне салынған етегі делдеңкі көкшіл түсті жылтыраған шетелдік көйлек екен. Тұрған елдің көптігіне қарап жаман болмас деп ойладым. Бірақ мен жете бергенде көйлек бітіп қалды. Шашын қап-қара қылып бояп алған ұлты белгісіз ажарлы сатушы әйел қанша жалынсам да бітіп қалдыдан басқа сөз айтпады. Сонда да табиғатымда жоқ бір өрелмендікпен сатушының қыр соңынан қалмадым. Ертең үйлену тойым еді. Тойғана көйлек тіктіре алмай қалдық. Ендігі үмітім осы ғана деп зулатқан кезінде өзімді-өзім танымай қалдым. Өлермендіктің пайдасы дейді. Халаттың бәрі тарып кеткенде үстіне 5 сом қосып сатушыдан 46 размерлі бір көйлек алдым. Қасы қарая сатып алған заттарымды өзімнің көңге киетін қара көзілдірігімді сумкама салып ауруханаға келдім. Неге поп-позсың, ауырып тұрған жоқсың ба, деді бірінші көрген сестра. Жоқ, әншейін болар. Тыныштық па, дедім қызмет бабында сөйлеген түр білдіріп. Тыныштық. Мен ауруларға рецепт жазылған кітапшаны аударып отырмын. Көзімнің қырымен сестраны аңдудамын. Сестра шамылдақпен қоршалған процедура кабинетіне кіргенде сумкамды ала сала жүгіре басып, Алманың бөлмесіне кіріп кеттім. Алма төсегінде кітап оқып отыр екен. Менің түріме үрейлене әрі таңырқай қарады. Мә, тез киін дедім, сумканы алдына тастай беріп. Мен 3 рет қатты жөтелегенде бөлмеңнен шықта, төмен түсе бер, ұқтың ба? Тез. Мен бөлмеден жылдам шығып орныма келіп, бұрынғыша рецепт кітапшасын алып, бет алдақтара бастадым. Сағатыма қарап қоямын. Неше минутта киініп болуы мүмкін? Деймін ішімнен дебірсізденіп. 2 туфли, 1 көйлек, 3, 4, 5 жарайды. 6 көзілдірік, 7 бітті ғой, киініп болды ғой. Жарайды, тағы азғантай уақыт. 1, 2, 5 минут өтті. Мен процедура кабинетіне кірдім. Сестра ине қайнатып тұр екен. Барымша қатты жөтелдім. Сестра таңғалып бетіме бажырая қарады. Абай, дедім жаная тақай түсіп. Бұл үлкен шаруам болып тұр еді. Қызыма барушы едім. 2-3 сағатта ораламын. Аяқ астынан ештеңе бола қоймас. Алманың есігін ашпаңыз, мен келгенше ұйықтап жатыр. Сестра жер ортаға келсе де әлі қартая қоймаған. Күлімдеп көзіне жастықтың қызығын кезіне құр қалмаған адамның жырына байқалатын әйел еді. Өз еркіңде ғой, деді бір қызық есіне түскендей жымыңдап. Маған несіне айтасың? Мен Алманы шығып үлгермеген деген күдікпен тағы да сестраны таң қалдырып, мен сүйіп бостан-босқа біраз тұрдым. Сонан соң әлдені уақыт өткізе түсу үшін сестраны тамаша қалдырып, рахмет деген сөзі не үшін айтқанын білмесем бұйырмасын. Ежелеп әрең айтып болдым да бұрылып кабинеттен шықтым. Төмен түссем басқыштың бұрышында шашының омырауына түсіріп қойған қара көзілдірік киген Алма тұр екен. Мен Алманың қолтығынан ұстай берген күйі басымды кекірейте ұстап, шығар есікке беттедім. Артымыздан мынаның бір өзі кірмеп еді, қыз қай жақтан кіріп кеткен деген сөзі екеуміз естідік. Сыртқа шыққанда август айының түнгі самалы тынысты кеңейтіп еркіндікке оңаша шақырғандай қуанышты әуей сезім әкелді. Мен көзімнің қиығымен ұрланып Алмаға қарай бердім. Талдырмаш денесіне көкшіл көйлек құйып құйғандай жараса қалыпты. Бет бейнесіне жабырқай түскен қап-қара шаштары, мен көзілдірігі әйел пішініне қалыптасып үлгермеген шыбықтай әсем тұлғасына түн ішінде ерекше бір құпия беріп тұрып. Көйлегің дұрыс па, дедім. Дұрыс екен, көріп келе жатсам да.
Алма бетіне түскен шашын кейін қарай сілкіп тастады да баланың мақтанышын білдіргендей бір түрімен бойын керіп маған жымиып қойды. Содан кейін еңкейіп аяғының басына қарады. Ептеп қысады деді. 36-ші размер қойдым мен ақталып. Троллейбусқа отырдық. Таныс біреудің көзіне түспес үшін Алманы көлегейлеп теріс қарап отырдым. Сенің туысқандарың бірі көріп қалса масқара боласың дедім құлағына сыбырлап. Мен оның туысқандарын былай қойғанда басқаларының көргенін қаламадым. Жарайды деді Алма, бірақ түннен онша мән бергенін байқалмады. Тіпті осыдан бәлендей масқара ештеңе көрмегендей сезіліп тұр. Паркке келдік. Мен қараңғы бұрыштармен жүрмек болып едім, Алма ашық алаңмен өте қалады. Жолдың екі жағында өскен алқызыл гүлдердің кешкі серуенін құлпырып тұрғаны діріл қағады. Жазық сахнадан шуылдаған оркестр үнді келді. Алма көңілдене бастады. Менің қолымда жұп-жұмсақ алақанымен қысып қойды. Кинотеатрдың тұсына өте бергенде киноға кірейік деді тоқтай қалып. Жүрегім сырқ ете қалды. Бірақ Алманың алдында қорқынышымды сездіргім келмеді. Кірсек кірейік дедім жан-жағыма алақтап. Киноға билеттер алғанда кірерде де залға еніп отырғаннан да менің көзім әлде біреулер көріп отырған жоқ па деген күдікпен арыла алмай айналға жалтақтаумен болдым. Ақыры кино басталды. Адамның іші пыстыратын әрі талай рет қойылған ескі фильм екен. Адамдар да аз жиналыпты. Мен киноны көрмедім десем де болғандай. Қара көлеңкеде экранға сүлде қарап қимылсыз отырған Алмада екі көзімді ала алмадым. Мен оның көзіне қараған сайын бүкіл қиялымда жүрген сұлулықты Алманың әлде қайда артық екенін сездім. Айтып беруге келмейтін ең бір құпия беймәлім әсер сұлулықтың әсері еді. Біз өзіміздің бүкіл моралімізді адамның тән сұлулығына, жан сұлулығын жоғары қоюға негіздесек те, өмірде сол тән сұлулығымен бетпе-бет келіп қалған кезде өзіміздің әлгі қағидамызды қалай бұзып кеткенімізді білмей қаламыз. Өз еркімізбен ақылы аз болса да сұлу әйелдерге үйленуге дайынбыз. Бірақ ақылға бай, көріксіз әйелдерге жолығымыз келмейді. Санамыздың жабайы инстинкт секілді бір әуей күш жеңіп кетеді. Біз ең осал жерінен қолға түсіп тырп ете алмай қалған аңға ұқсаймыз. Ендеше сұлулықтың дәлі зерттелмеген немесе біле тұрып айтқымыз келмейтін бір сырлары болуы мүмкін. Алма өзіне менің қарап отқанымды байқап, маған жымиып, қолымды құп-құрғақ жұп-жұмсақ алақанымен қысып қойды да, менің түрімде кісі таңқаларлық бірдеңе бардай, баданадай көздерін кең ашып аңтарыла қарады. Кинодан шықтық. Алма көңілденіп сөйлей бастады. Кинода неге ылғи сұлу әйелдер ойнайтынын түсінбеймін деді қолын жайып. Сұлу емес әйелдер жұртқа үлгі бола алмай ма? Олардың бойынан жақсы қасиетті табуға болмай ма? Жақсылықтың терең тамыры сұлулықта, өйткені тіршілік тәннен басталады, ал сұлу адамдардың ақылсыз, жаман болып шығуы диспропорция өмірдің күрделілігінен, қиындығынан, алғашқы тепе-теңдіктің жиі бұзылуы. Балмұздақ жегім келеді, деді ол менің сөзімнің аяғын күтпей. Балмұздақ кездеспеді. Екеуміз қара көлеңкеге қойылған арқалығы жоқ жайдақ орындыққа отырдық. Маған гүл жұлып берші деді кенет бетімен тесіле қарап. Мен оның осынша қиынсыз талабын қалай ұрғанымды білмей дағдырап қалдым. Қазір дедім де қорқып тұрғаныма қарамастан орнымнан тұрып гүл алаңына беттедім. Біздің үлкен қателігіміз болды. Алақандай болып қауыз ашқан қып-қызыл гүлдердің екі талын жұлып алып жиекке шыққанымда бері жүріңіз деп саусағыма іле тартып тұрған портфелі бар қалқан құлақ милиционерді көрдім. Мен жалтақтап алма отырған жаққа қарай бердім. Бер дедім ғой мен сізге, әлде тағы біреулеріңіз бар ма? Жоқ дедім зәрем ұшып, бөлімшеге. Сіз не көріп тұрсыз? Ысқырмайсыз, дедім мен ыза болып. Сіз әдейі жылсын деп тұрсыз, өйткені сіз біреуге ұстау керек. Милиционер бір сәтке аңтарылып жауап бере алмай қалды. Содан кейін мен де әдейі сақтан айтып тұр деп ойлаған болу керек. Таңырқай бере жеңімен ұстады да дөрекілеу жұлып алып бөлімше тұрған жақты иегімен көрсетті. Бөлімше ішіне кіргенде аздап есімді жидым. Көп болса штрафын төлеп құтылармын дедім ішімнен. Институциядан білетін азғантай заңдарымды есіме түсіріп, кәне документіңіз деді телефонның құлағында отырған егеулі мені көргенге қуанышты жандай көңіліне дауыстап. Осы кезде бөлмеге Алма кіріп келді. Мен инфаркт болғалы сәл қалдым. Бітті енді дедім ішімнен үміт атаулыдан көтеріп түсіп. Бір сәттің ішінде өзімнің дәрігерлік атқылса емес, қылмысты аз әрекеттермен бүкіл ауруханаға, дәрігерлерге, қыздың ата-анасына, қала берді бүкіл қалаға халқына, әйгі болған масқара күйін елсете үлгердім. Бірақ Алманың келу жағдайы мүлде өзгеріп кетті. Алманың сұлулық отырғандардың бәрін бірден ақбеген зорғандай әсер етті.
Телефон құлағында тұрған негіден милиционер де, мені ертіп келген қалқаңқұлақ та, формасы жай киінген жас жігіттей ызғарлы жүздерін жылытып, мүлдем өзіміз секілді қас қабағын түсінікті сүйектен жаралғандай кәдімгі қалпына, адам қалпына келді. Бәрінің көздерінен "Я, отырыңыз, шаруаңызды айтыңыз, көмекке біз дайынбыз" деген секілді құп ниет сезілді. Алма өз үстемнің жақсы сезетін, кәдімгі тәжірибелі сұлу бикештердей маңайына жымия көз тастап, менің қасыма келді де, қолымнан шашымнан сипай ұстап: "Мен кінәлімін ағай" деді милиционерге. "Мен әдейі жұмсап едім, гүл жұлып бер" деп. "Неге?" деді қалқаңқұлақ қатаң дауыспен, бірақ түрі жымиып, әшейін әзілдегенін білдіріп тұр. "Әдейі" деді алма қайталап. "Әдейі, мені сүйем екен" деп. Менің бойымда тоқ соғып өткендей болды. "Охо" деді телефон құлағында отырған егделеу милиционер. "Мінеки қазіргі жастар қандай ашық мінез. Жігітті солай сынауға бола ма?" деді формасыз жігіт. "Бұл қоғамдық тәртіпті бұзу. Жігіттен басқа жерде сынау қажет." "Кешіріңіз" деді алма мен сол қолымды қапсыра құшақтап. "Бір жолға кешіріңіздер, әйтпесе жарайды, мені ғайыптаңыздар." "Жарайды, қыздың алдына жігіт бейлерін түсірмей-ақ қояйық. Милиционерлер де тас бауыржандар емес, айналайын. Бәріміз де жігіт болып көргенбіз." "Мә" деді. Егде милиционер оған паспортымды берді. "Рахмет." Сыртқа шыққаннан кейін парктың қақпасына жеткенде бір-бірімізге тіл қатысқан жоқпыз. "Гүл жұлып берейін бе?" дедім тоқтай қалып, ыза болып тұрғанымды жасыра алмай. Алма қолымды алып жұмсақ қолтығына қысты. "Болады енді" деді ілгері тартып. "Маған ештеңе қажеті жоқ." Таксимен қайттық. Әлде қалай көше шамдары сөніп қалды. Ай ақ бұлттардың ар жағымен зымырап барады. Аурухананың ауласындағы отырғыштардың тұсына келгенде, алма алға оза берген мені тоқтап, өзіне бұрды да мойнынан құшақтай алды. Мен ерніме жұмсақ дымқыл елінің тигенін сездім. Құдай-ау, не деген жұмсақ нәзік ерін. Мен алманың талдырмаш денесін құшақтап бауырыма бастым. Содан кейін сәбиді келгендей жұмсақ бет-аузына бетімді кеп демін жұттым. Әлдебір жан қиюға болғандай рухани тазалықты сезетін секілдімін. Бірақ ол тазалықты алманың бойына таптым ба, әлде өз бойымның тазаруыма, соны айыра алмадым. Ішке кірдік. Алма тең жартысын қара көзіліктің жапқан бетін шашымен бүркей түсіп мені қолтықтап алды. Екінші қабатқа кіререстің алдында алманы тоқтаттым да өзім ішке ендім. Сестра процедура кабинетіне жоқ екен. Тез бөлмеңе бар дедім сыбырлап. Алма есікті қайта ашып алма бөлмесіне кіріп кетті. Леле сестра да келді. "Сен бе едің?" деді маған жымиып. "Өзгеріс жоқ па?" "Жоқ. Менің алманың палатасында отырамын" дедім халатымды киіп. "Бүгін приступ болуы мүмкін." Сосын ғылыми күнделігімді де алдым. Сестраға көз қылып түк байланысы жоқ. Түсінсіз сөздермен толтыра бастадым. Сестра дәрігерлік жұмысқан жан-тәнін берген менің қазіргі түріме сүйсіне қарады. Мен палатаға кіргенде алма киімін ауыстырып, төсегіне жатып үлгерген екен. Ортақ құпияларым бар балалардың бір-біріне көзіне жасап күле беретін секілді. Мені көрген бетте алма көзімен әлгі кезінде ме дегендей ойынның ішіне тыға жымиып күле береді. Күнделікті әдетімнің кереуеттің жиегіне отырып қолынан ұстадым. Ол да күндегі әдетіне қып-құрғақ жұмсақ алақанымен қолымда қысты. Мүлде емін-еркін отыр. Мен оның қыз қарасынан бүкіл болмысын ескен ғажайып жылы ағынды жаныммен сезіп бақылап тұрдым. "Ұйықта, сен ше? Мен сені күзетіп отырамын, таң атқанша, өмір бойы." Алма көзін жұмды. Дем алысының жиегіне қарап көңіліндегі толқуды сездім. Менің ойларым сан-саққа бөлінді. Маған мынау өзім күнде көріп көзқарашта болған күнделікті тіршілік аяқ астынан өзгеріп кеткен секілді болды. Бірақ мен өмірге мән беретін, сән беретін біздің өзіміздің жеке бақытымыз екенін, бізге сырттан ешқандай сәуле келмейтін тіршілікке маңайға кейінірек түсіндім. Өзімнің ішкі жан дүйім әдемі сәулелер шығара бастап еді. Мені қоршаған бүкіл қауым, орта, кішілік құлпырып сала берді. Алманың науқас екені есіме түсіп кетті. Оны емдеу мәселесі дәрігерлік міндет қалпына табан астынан өзгеріп, енді тек өзім үшін жаны сақтап қалу деген төтенше шешімге ұласып кетті. Бір қызығы, сол түні ол ешқандай әрекет жасаған жоқ. Алма менің көз алдымда жұрт ұйықтап жатқандай, сәл ашылған күйі таң атқан жатырып етпеді. Түстен кейін жұмысқа меңгеруші келді. Жасы 40-тарға келген, мінезі шадырлау, арық, көзі кісі болатын. Мен ұйқыдан қажыған түрімді көріп, "Немене, әлі түнгі кезек шықты ешкімге бермей жүрсің бе?" деді. Оның сөзі сұрақтан гөрі менің ісімді құптайтын ризашылық секілді бірдеңеге ұқсайды. Сондықтан мен "Саламатсыз ба?" дегеннен басқа ештеңе айтпадым. "Фантазиям жоқ жерде ұлылықта жоқ" деді көсемсіз ол. "Сізбен сөйлесетін маңызды шаруа болып тұр." "Қандай шаруа?" "Айрықша бақылаудағы Бірімжанов Алманың жағдайы өте ауыр. Тезірек амал жасау керек." Қалай деді меңгеруші көздерін жыпылықтатып орындыққа отыра беріп. "Қазір ауру кризис үстінде.
Қызды қателер бесуттан құтқару үшін оң қолдың саусақтарын, болмаса тұтастай өзін операциямен алып тастау қажет. Мен өзімнің бұл пікірімді меңгерушіге бұдан бұрын айтқан болатынмын. Сондықтан ол бұл ойдың өзіне жаңалық емес екенін біліп, кіржиіп жауап бермей біраз отырып, ол былай ғой дей бергенде, жоқ дедім тағы да сөзіме беймәлім өлермендікпен. Ол менің бетіме таңырқай қарады. Содан кейін жүзімнен әлдебір маңызды бірдеңе ұққандай болып үндемей қалды. Мен мінекей бірнеше ай бойы қатарынан көз жабыдай бақылап келемін дедім, жүрегім дүрсілдеп, дегбірімнің қашып тұрғанын сездірмеуге тырысып. Басқа ешқандай амал қалған жоқ. Егер олай жасамасақ, осы 2 күннің ішінде қыздың өзін өлтіріп тынатынына кепіл боламын. Меңгерушіге әсер ету үшін осы сөзді айтсам да, бойымның әлденеге дір ете қалғанын, әлгі сөзді бекер айтқанымды түсіндім. Түсінемісіз, басқа ешқандай амал жоқ. Сіз операциядан кейін қызды құлан таза жазылып кетеді деп ойлайсыз ба, деді маған көзінің қиығымен қарап. Мен олай деп өзділді кезілді айта алмаймын, бірақ біз ең керекті алдымен адамды бүгін ажалдан алып қалуымыз керек. Меңгеруші кіржиген жүзін жұмсарта бастады. Ата-анасының келісімсіз бәрібір ештеңе істей алмаймыз, деді. Содан да келісе қоймай. Ата-анасы емес, алдымен өзінің келісімі керек. Әрі берден соң қалай болса да жасау қажет. Өйткені аурудың жағдайын олардан гөрі біз, оның ішінде мен жақсы білемін. Жарайды, деді меңгеруші маған қарап. Жүрегім лүпілдеп қоя берді. Мен осы сәтте ертеңгі охотқа дейін операцияға алманы қалай көндіргенімді, меңгерушінің алдында қалай болып көрініп, сұрақтарға қалай жауап беру керегін үйрететінді елестетіп шықтым. Бірақ оған бұл жайды қазір айтқым келмеді. Түнгі ұйқысына кесел болар деп ойладым. Ертең ертерек кіріп бәрін түсіндіремін. Аурулар тыныш мезгілде 5 сағат шамасында сыртқа серуенге шықты. Мен алманы беседканың ішінде кітап оқып отырған жеріне таптым. Бетіме қарап күлді. Көзің қызарып кетті ғой. Әншейін ғой, бар да ұйықта. Ештеңе етпейді. Ештеңе етпейді емес, ұйықтайсың. Сен не, менің тілімді алмайсың ба? Мен алманың бетіне қарадым. Тағы да оның жанарынан ескен жанға жайлы ғажайып жылы ағынды сезіп тұрмын. Неге алмаймын, деді маңайдалап әсірте күліп. Қашан алмадым? Ендеше бар да ұйықта. Алманың түсін қайтарып. Бүгін жақсымын, ештеңе етпейді. Үйіңе бар. Таңертең келесің ғой. Таңертең айтатын бір маңызды шаруа бар. Я, таңертең айтарсың. Мен алманың бөлмесіне барып, киім салған сумканы алдым. Кешкілік ұзақ уақыт ұйықтай алмадым. Меңгерушінің көне қалғаны таң қалдым. Өзін өлтіріп тынатынына кепіл боламын деген сөз есіме түсті. Бұл маған қорқыныш сыйлады. Алманың алдымен оң қолын саусақтары жоқ күйінде, одан кейін бір тұтас қол жоқ күйінде көз алдыма елестеттім. Түкте жоқ, керемет сұлу. Қыстыгүні пальтосымен жүргенде тіпті білінбейді. Протез салдырамыз. Сол қолмен жазып үйренеді. Жоқ, ешқандай протез салдырмаймыз. Сол жалғыз қолмен ақ бүкіл халықтың көзінше көшеде жүруге болады. Оны жасыруға болмайды. Соңғы шешім өзіме қатты ұнады. Дәл осылай ойлап, мен ұйқыға кеттім. Қиыншылықты жеңудің ең бір қолы ол төзім еді. Төзе білсең, барлық азапты атаулының жүзі мұқаланып, майылы бітпей қалады. Мәселен, біреу мойнына 10 килограмм тас байлап қойса, 20 килограмм тас байланғанға дейін шүкіршілік қылып, жаңағы күйіңді бақытты халге айналдырып жіберуге болар ма еді? Әрине болады. Сондықтан қазір қандай ауыр жағдай болса да, әлгі жолмен құтылып кету керек еді. Ол үшін тіршілік керек, тірлік керек. Қол деген немене? Қол деген түк емес. Рас, дүниенің бәрі адамның қолымен жасалады. Бірақ зұлымдық адамның қолымен жасалмай ма? Зұлымдық жасайтын қолды тез кесіп тастамаса болмайды. Тез кесіп тастау керек. Тез мені таңертең осылай ояндым. Кешек оқиғаны түнгі ойларымды еске алғанда ұйқым бірден шайдай ашылды. Таңертеңгі асымды ала-шұла ішіп ауруханаға келдім. Сыртқы қақпаның күзетшісі сәл ұйықтап жатқан болар деп ойлап ауылға ұйықталып едім, бірақ ашық екен. Есік алдында әлдеқандай машина тұр. Ішке кіріп екінші қабатқа көтерілгенде қызметкер менен бұрын келген әлдекімдердің дабырласқан дауысын естідім. Мен шкафтан халатымды киіп алдым. Әлдеқандай меңгерушінің қарлыққан дауысы шыққан. Бұл неге ерте келген? Шошып қалдым. Түкте жоқ, охотқа дейін бәрібір алмайды. Оған дейін үлгеремін ғой. Пердемен бөлінген кабинеттен сестра әйел шығып телефонға жармасты. Мені көріп басын изеді. Анда бардың ба? Деді телефон нөмірін айналдырып. Қайда? Сестра менің бетіме таңырқай қарады, трубочкасын қоя салды. Ана қыз өліп қалды ғой, деді ақырын ғана. Жүрегім аузыма тығылды. Демім бітіп шыққанымды ағыттым. Әлгі сөзді естіген сәтте көңілімнің түкпірінде осы жаманатты білгендей, осылай боларын сезгендей бір түйсік пайда болды. Біліп ем ғой, осылай боларын сездім ғой. Өзін-өзі япыра өлтіріп тынатын, үйіп қалған шекемді ұстадым. Кепіл боламын. Мен екем ғой өлтірген, мен ғой. Бөлменің ішіне қалай кірген есімде жоқ. 3-4 дәрігер бар екен. Төсекте шалқасынан жатқан алманы көрдім. Аузынан тілі шығып, көзінің қарашығы төңкеріліп кеткен. Түрінен қатты қиналғаны көрініп тұр. Жақындап келіп білегін ұстадым. Суып кетті. Тамағында көкпеңге
қолдың ізі, оң қолы кеудесіне жатыр. Өлгеннен кейін ажыратқан болу керек. Кепіл боламын, өлтіріп тынатынына. Айттым ба дейді бір өшіммен. Айтқым келді ме? Мен жыламауға тырыстым. Ескірік күйінде, ол енді холодильникке бару керек дедім дауыстап. Не айтып тұрғаным өзім түсінбей, кешке өлікті ата-анасы алып кетті. Келесі күні жерлеуге қатынастым. Ол әңгімесін аяқтап сигарет тұтатты. Сыр ашыңыз дедім ұзақ үнсіздіктен кейін. Сөзді басқа бірдемеге аударғым келді. Бірақ ауа райының ыстығынан да, газет бетіндегі саяси хабардан да, қарсы бетте отырған бикешердің тұрсипатынан да әңгімем өрбімеді. Сырасы сескелеу екен дедім, түсіп қалған этикетканың жазуына қарап. Ол да үндеген жоқ. Ашық кафе ішінде сыра іздеушілер қаптап кетті. Рұқсат етіңіз деді даяшы қыз. Лагнит пен шанышқы пышақтарды алдымызға қойып жатып, содан кейін сыралардың аузын ашты. Мен өзімнің пышақ ұстап тұрған оң қолыма үрейлене қарадым.